сәлеметсіздер ма? Үшінші тақырыбы білім беру жүйесіндегі икемді дағдыларды дамытуға әсер ететін заманауи тенденциялар. Қарастыратын сұрақтар өмірдің барлық салаларын өзгеруіне әсер ететін қазіргі тенденциялар. Екінші сұрақ – қазіргі адамның құзыреттілік моделі. Үшінші – метод дағдылардың ерекшеліктері. Түйінді сөздер – метод дағдылар, жаһандану, трансформация, индустрияландыру, технологияландыру. Индустрияландыру қоғамнан ақпараттық қоғамға жедел трансформация бүкіл әлемдегі әлеуметтік, экономикалық салаға әсер етеді. Мысалы, Ресейде жүзеге асырылған жаңа кәсіптер атласы жобасы 2030 жылға қарай қазір өзінде белгілі 57 кәсіп жойылып, оның орнына жаңа 186 кәсіп құрылғанын көрсетеді. Сақталатын, бірақ түбегейлі өзгерістерге ұшырайтын және жаңа технологияларды біріктіретін мамандықтар пайда болды. Айта кету керек, цифрландыруға байланысты бухгалтерлер, заңгерлер, әкімшілік қызметкерлер, трейдерлер және тағы басқа сияқты мамандықтар қысқартылады. Нәтижесінде цифрлық технологияларды енгізу еңбек нарығын бірыңғай дағдылар жоғары деңгейіне ие қызметкерлерге деген қажеттілікке қайта бағыттауға келеді. Техника бәрін жүзеге асыра алмайды. Осыған сүйене отырып, қоғам не ғұрлым технологиялық болса, сол ғұрлым адамгершілік басымдылыққа ие болады. Осылайша икемді дағдылар деп аталатын икемді дағдылар көбірек бағаланады. Технологияланған әлемде икемді дағдыларды дамыған адамдар сұранысқа ие болады. Бірқатар заманауи психологтар мен жаттықтырушылар икемді дағдылар немесе soft skills ұғымын былай түсіндіреді. Бірінші, адамға басқа адамдарда тиімді қарым-қатынас орнатуға мүмкіндік беретін дағдылардың түрі. Бұл дағдылар адамға күнделікті өмірде, сонымен қатар кәсіби қызметте қажет. Екінші, бұл адамдармен сәтті қарым-қатынас жасауға ықпал ететін бірыңғай дағдылар. Мұндай дағдылар жеке қасиеттерге жатады. Кәсіби дағдылар қолданбалы сипатқа ие және тар кәсіби мәнге ие. Керісінше, икемді дағдылар бұл қызмет сапасына қарамастан кәсіби мәселелерді шешуге байланысты. Мамандырылмаған дағдылар. Айта кету керек, кәсіби мәмбебап дағдылар адамға табиғи деректер ретінде тән. Мысалы, жақсы есте сақтау, қызығушылық, тұрақты жүйке жүйесі дегенмен икемді дағдылардың көпшілігі өмір даму керек. Сондықтан білім беру жүйесін икемді дағдыларды дамытуға қайта бағдарлау жалпы қоғам дамуының өзекті бағыты болып табылады. Дағдылар модельдері үнемі өзгеріп отырады және нәтижесінде білім беру жүйесінің тактикасы өзгереді. Мысалы, кейбір модельдерде digital skills сандық дағдылар сияқты ұғым пайда болады. Сонымен қатар, бірінші деңгей hard skills, екінші деңгейдегі soft skills, ал негізгі бөлігі метод дағдылар немесе басқаша soft skills деп аталады. Бұл жағдайда метод дағдылар адамның мінезін, ерекшеліктерін, оның ұмтылыстарын, хабардарлығын, психологиялық икемділігін, оқиғалар мен әрекеттерді болжау қабілетін білдіреді. Американдық әлеуметтік психолог адамның құндылықтарын зерттеуге көзқарас қалыптастырады. Бұл тәсілге адам құндылықтарын екі тобы қарастырады. Бірінші топ бейнелейтін терминді құндылықтар өмірлік мақсаттарды қамтиды. Бұл денсаулық, махаббат, отбасы сияқты негізгі құндылықтар. Екінші топ жеке тұлғаның жеке қасиеттерін білдіретін аспаптық деңгей. Әйтпесе оларды экзистенциалды дағдылар деп атайды. Метод дағдыларды жеке тұлған өз ойлауын басқару және жаңа нәрселерді үйрену қабілеттерін білдіреді. Яғни когнитивті дағдыларды меңгеру. Бұл жағдайда әңгіме адамның ақпаратты қалай қабылдайтынын және талдайтын туралы. Абстрактілі ойлаудың ерекшеліктері, өзгеретін жағдайларға
бейімделу, сондай-ақ іс-әрекеттеріне қатысты рефлексия жүргізу және оның негізгі өзін-өзі дамыту жолын құру мүмкіндіктері ескеріледі. Білім адамның кәсіби қалыптасуына мен тығыз байланысты. Осыған сүйене отырып, экзистенциалды метадағдылар жаңа гуманитарлық қайнар көзі болып табылады. Экзистенциализм дағдылары білім беру жүйесін гуманистік принциптерін дамытуға бағыттайды. Осылайша, өзін-өзі дамытуға қол жеткізе алатын үйлесімді дамыған адамның қалыптасуына жеке дағдылардың әсері жатады. Егер біз бастауыш мектеп жасындағы балалардың ерекшеліктерін ескеретін болсақ, онда оны ол осы жастағы балалардың оқу әрекеттер маңыздылығын көрсетуге өзіндік түсініктер бар екен атап өткеніміз жөн. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.